Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үйіңізге яхшылык аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 6 июнь, жума күн, заман 11 саат 25 дакыйка. Соңғы хабарларды береміз. Дагыстанның басы Рамазан Абдулатипов Коңусу Шешен Республикасында ішші қыдырылма болып келді. Онымен бірге Дагыстан Республикасының муфтии Шейх Ахмад Ажи Апенди Абдуллаев, Дагыстан Республикасының правительствосының ембасының администрация аппаратының етекшісінің орынбасары Исмаил Эфендиев, Дагыстан Республикасы бойынша Россия Федерациясының Федералық миграция службасының управление етекшісі Раджаб Абдулатипов елдасылар болдылар. Айтып озайық, іші қыдыруының рамкасында Рамазан Абдулатипов Аргун қаласында бұйылдың 16 майында Чечнядың басы Рамзан Кадыровтың анасы Аймани Кадыровадың атымын ашылыңған мешітті қарап шықты. Шешен Республикасының басы мешіттің архитектуралық құрылысы ақында хабарлай келе, бәрі де ұлылар, өзлерінің аналарының атларын мешіттерге бергерін сүйет аған боларлар, еммен оныман бек өктім боламан деген. Оның ашқыландыруына көре, Аймани Кадырова балалар бауларының, больницалардың, еллардың құрылысыларында бесін кепті ортақшылық еткен. Аргун қаладың яшаушыларына бәрі яқлы өзінің әділігін көрсетіп тұрған. Ем соның үшінде мұндағы ашылыңған мешітке оның атын бермеге деп тоқтасқанылар. Онан соң Дағыстанның делегациясы Чечнядың Ведено районында Казиной көлдің янында тыншайу базадың құрылысының барысымен таныс болған. Шешен Республикасының правительство председателі Абубакар Эделгериевтің айтуына көре, сол майданда ауыл туризмді өстіру қаралады. Оннан басқалай болып, Россиядың ауыл хозяйство министерствосының программасы бойынша Пысақ болдыру заводының құрылысы да бардырылмаға деп тоқтастырылған. Махашқалада Дағыстан Республикасының басының курсын қош көру бөлігінің кеңлескен дейіні болып өтті. Оның ісінде промышленниклердің, емеплеушілердің Дағыстан Союзының құлық пан қанағатлау бірлесуінің президенті Анварбек Кадиев, Махашқаладың Ямағат Советінің председателі Абу Мусим Муртазалиев, 15 ямағат организациялардың етекшілері, республикамыздың қалаларының ем районларының вәкілілері яслар ортақшылық етті. Йолығыста бұйылдың 31 майында бас қаламыз Махашқалада әдетте болмаған сиестің өткөрілуін тамамы ортаға салынып қаралды. Ем онымен біргесіне республикамыздағы ямағат политикалық, ем экономикалық әлдер ақында мәселе көтерілді. Қаралатаған сұрау бойынша шығып сөйлеулер болды, ем тиісті ой масағатлар етілінді. Енің тамамына көре тиісті резолюция қабыл етілінді. Дағыстан Республикасының официалық делегациясы басында Дағыстан Республикасының правительствосының вице-премьері Артур Сибеков болып, Белоруссиядың ем Россиядың регионларының форумында ортақшылық етеді. Делегацияның сырасында солай оқ, Дағыстан Республикасының сауда, инвестиция, ем еплеушілік министрі Юсуп Умавов, Дағыстан Республикасының ауыл хозяйство ем сауда министрі Баттал Батталов, ем Дағыстан Республикасының промышленность, көлік, ем энергетика министрі Магомед Тагиргимбатов елдасылар бар. Сосо форум Белоруссиядың Миллет жиынының республикалық советінің председателі Анатолий Рубиннің, ем Россиядың федералық жиынының федерация советінің председателі Валентина Матвиенкодың жетекшілігі астында өткөрүлөдү. Онда жиылганлар Белоруссия, ем Россия регионлары ара тура байланыс туту акында мәселеди ортага салып карайдылар. ЕАС-тың түзілуінің негізінде экономикады өстіру үшін ықтиярлық базадың жолларын белгілейділер. Біздің сөйлесулер жүріп тұрған заманда форумның ортақшылары Бел Агро 2014 деген 24-ші халықтар ара айырмаластырылған выставканың майданында өзінің қатынаслығын етеді. Таулылар деп аталған фольклордың ем әдетке кірген маданияттың халқылар ара фестивалі 2 елда бір кере өткөрілөді, ем Дағыстанның бай этнокультуралық қалымжасын көрсетеді. Бұйыл болса ол 6 кере 5 июнь күнінен алып 11 июньге дейін бардырлая.
Халк жаратушылыгы боюнча Халкар ара организациясынын Халкар ара фестивалинин календарына да кириди. ЮНЕСКОнун иштери боюнча Дагыстан комиссиясынын бөлүгүндө маданият калымжасынын материалдык болмаган комитети де, эм ЮНЕСКО боюнча Россия Федерациясынын комиссиясы да ортакчылык этеди. Таулар деп аталган халкар ара фестивали Дагыстан халкларынын фольклорлук өзлөгүн, азиялык атаган этнокультурасын көрсөтүп калмай, достук байланыштарын биркитеди, маданияттын бирисин бириси менен байытууга себеп береди, республиканын абрайын көтөрөдү. Сонуман фестивалдын ар бир күнү үкөн эм кызыклуу болмага деп каралады. Біз соңғы хабарларды бердік. Онымен сізді таныс еткен Зафира Магомедова.